атеизмнің қызығушылығына алғашқы қадам жасаған да сол замандағы жастар. Қазіргі біздің әкелеріміз десек. Үйде тоқал тақырыбы қозғалатын шығар. Сенің тоқал алам деген әшейін ойын сөзің балаларыңның жетім, мал мүлкінің бөлінуіне себеп болады. Өйткені әйел адам сол күні түнде ішінің бәрі астан кестен болады. Ол факт. Факт. Бұл абортқа 15 жасар қыздар дәлініп жатыр, 14 жасар қыздар дәлініп жатыр. 14 жасында пышаққа түскен, жатырып пышаққа түскен қыздың болашағы айқын болмасы анық. Трагедия ғой, былайша айтқанда. Белгілі бір жаспен балиғат шектелмейді. Жаспен шектелсе, соның хадистің ішінде айтатын еді. Осындай кезде діндарлар қалай жол табады? Мына жақта ақша жетпей жатыр. Ана жерде әйеліңіз жанжал шығарып жатыр. Ролтын жеген әйел физиологиялық тұрғыдан қазір бала көтеруге, оның организмі іште баланы дамытып жетілдіруге дайын ба, дайын емес па, чекап іштен жасқан, мен ешкім айтқан жоқ маған. Бөлек қатыны бар сияқты. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Сіздермен бірге мен журналист Жандос Темірғали. Бүгін біз Атырауға келген мейман, дін саласының ұстазы, теолог Төлеген Талдыбаевпен сұхбаттасамыз. Аға, қош келдіңіз Атырауға. Алла разы болсын. Біз ел алдында жүрген ағартушылар өңірге келген кезде мейлінше солардан сарқыт алып қалуға тырысамыз. Ой сарқытын, сөз сарқытын. Өңірде солқылдап тұрған проблема көп дінге қатысты. Өзіңіз ахуалды жақсы білесіз. Өзге өңірлерге қарағанда Атырауда жағдай өзгеше. Мұнда атмосфера басқа. Мұнда діни көңіл-күй өзгерек. Бізді соңғы кезде алаңдатады осы діни радикализм деген тақырып жасарып бара жатқан сияқты. Қазір балалардың арасында да осы белең алып бара жатқан сияқты көрінеді өзіме. Өйткені осы сіз есіңізде ме, есіңізде емес пе, көрдіңіз бе, көрмедіңіз бе, дүйім жұрт көрді оны. Анау қыздардың қара жамылып, жалауды ұстап туды. Оған бір арабша жазуды жазып, мұзайдында ұстап, сол тарап кетті әлеуметтік желіге. Ел өре түре келді. Ол қазақтың қыздар ма шынымен де? Ондай жоқ еді ғой деген сияқты. Сөйтсек, шынымен де қазақтың қыздары, қыздар болғанда да кәдімгідей балдәурен, жасөспірім қыздар. Олар қара жамылатындай не күн туды? Деп, мынау зиялы қоғам, заманауи қоғам диагнозын қоя алмады. Біз қай жерден ағаттық жіберіп жатырмыз деген сұрақ әуелі. Біріншіден, радикализмнің жалпы жасару деген тақырып бұл бүгінгі күннің актуальный мәселесі емес. Мен сонау 2007 жылдан бастап осы салада жұмыс жасаймын. Жас деген тақырыпты көтерейік. Өзім жастармен айналысам, жастар тәрбиелеумен айналысам. Университетте студенттердің тәрбиесімен, білімімен, осы жастармен біргемін, олар туралы немесе олар секілді ойлауға тырысам. Біріншіден жас деген сөз әрдайым қателесуге лайықты деген ұғым қалыптасады менің басымда. Қателесудің бағыттары дейміз ба, қалай айтамыз, реттері бар. Енді өрескел қателіктер жастар жіберіп жатса, біріншіден біліңіздер, жас сырттан келіп жатқан ақпараттарға анализ, синтез жасайтындай бір деңгейі жоқ болған үшін жас деп аталады. Фильтр жоқ. Иә. Ол келген нәрсені маған қызық па, қызық емес пе деген нәрсемен ғана қабылдайды. Бұл біріншіден. Қыздарға қатысты да кейбір мәселелерді келерміз бәлкім. Бұл жерде ең үлкен қателік сіз бен біздің қателігіміз. Жастарға осындай дәрежеде өрескел қателік жасауға жол беріп қойған орта буынның дұрыс жұмыс жасай алмауы, қысқашасы. Жастарға бағыт бағдар бере алмауы. Біз қазір нан табу, жағдай табу, жағдайымызды жасау, ол жағдайымыздың деңгейінде білмейміз, ол қай жерге шейін жасаймыз, маған не жетеді? Тек жаңағы көбейте берсем, жаңағы қоғам үшін, жастар үшін бір ыңғайлы атмосфера құрып берейін деген адамдар өте аз. Бұл бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, жалпы радикализмге байланысты, кез келген жаңашылыққа байланысты ең алғашқы қадамды жастар жасайды. Мысалға, осы топыраққа әуелі атеизмді насихаттаған кезде ақсақалдарымыз атеист болған жоқ негізі.
Ол заманда шалдар отырды тәспісін ұстап, жай намаздың үстінде. Атеизмнің қызығушылығына алғашқы қадам жасаған да сол замандағы жастар. Қазіргі біздің әкелеріміз десек. Ал енді сол дәуір бітіп, егемен Қазақстан болып, етек жеңіміз жинап, дәстүріміз, дініміз, мәдениетіміз қайта қалпына келді деген кезде де, сол кезде жас болып атеизмге алғашқы қадам жасаған кісілер қазір белгілі бір дәрежеде оңын солын алған үлкен кісілер. Бұларды дінге алғашқы қадам жасаған жоқ, алғашқы қадам жасайтын жастар. Бұдан кейін тағы да бір жаңашылдықтар болатын болса, бұл жаңашылдықтарға мысалға мен дереу қадам баспаймын, оңын солымды қараймын. Орысша айтқанда, мне есть что терять дейді ғой. Мен үшін айналам бар, мен үшін достарым бар, туыстарым бар, бала-шағам бар. Мен үшін осы жерде қалыптасқан көзқарасым бар. Мен үшін анау бұрыннан бері менімен бірге келіп келатқан стереотиптерім бар. Бұл нәрсе мені айналамды қалыптастырады. Кез келген жаңашылдыққа қадам басу үшін бұл мені я ұстайды, я болмаса алға сүйрейді, я болмаса артқа тартады. Бұл маңызды. Жаста орыс тілінде айтқанда терять нечего. Ондай құндылықтар жоқ әлі. Белгілі бір дүние мүлік жоқ, атақ абырой жоқ, басқа жоқ, ештеңе жоқ. Жаңа өзін өзі іздеп жүрген адамға ол кез келген жаңашылыққа ұрыну меніңше стандартты нормальный нәрсе. Бірақ? Иә. Бірақ деген дүние бар ғой. Бірақ дегенде қателесу бар, бірақ қайта-қайта қателесе беру. Шынын айтуымыз керек, былай ашық әңгімені ашық айтатын болсақ, қателесу деген нәрсе бұл сіз бен біздің көзқарасымызда болып тұр. Сол жас мен қателесіп жатырмын деп түсініп жатыр ма? Мен дамып жатырмын деп түсініп жатыр. Мен жаңарып жатырмын деп түсініп жатыр. Мен жаңа бір нәрсені танып жатырмын. Бұрын соңды менің өмірімде болмаған бір нәрсе маған келіп жатыр. Бұл бір. Екіншісінде ол әшейін келіп жатқан жоқ, ол жерде экстрим бар. Яғни, мысалға, менің телефонымда сатушы өзгертіп берген, фон өзгермеген осы кезге шейін. Дүкеннен алдым, солай тұр ол. Ол фонды қазір бір өзгертіп тастайтын болса, мен ішінде контактыларын таппай қалуы мүмкін. Жас шаршайды одан. Ол бір күн аттың суретін қояды, бір күн өзінің суретін қояды, бір күн табиғаттың суретін қояды. Ол бір орында тұрмау керек. Бұл бір. Екіншіден, оған бойындағы қанды күшейтетін, көтеретін, жаңағы тарзанкі дейме, тарзанкіге мініп алып, анаяқтан мынаяққа ұшу, мынаяқтан мынаяққа ұшу. Мен кішкентай 3-ші этаждың биіктігіне көтерілсем, айналасында қоршап тұратын қауіпсіздікті сақтайтын нәрселер болмаса, мен ана шетіне бара алмаймын, қазір сондай деңгейде. Кішкентай кезімде түрлі видеоларды қарап отыра беретін едім. Қазір жүріп келатып машиналардың соғысатын видеоларын көре алмаймын. Бұл менің жасыма, табиғатыма сәйкес менің өзгеруім. Мен де тура сол сияқты жас болдым. Мен де тура сол сияқты максималист болдым. Мен де тура сол сияқты радикальный мәселелер қызық болып төбеден секіргенді жақсы көрдім. Үстіме бірдемелер тыққанды жақсы көрдім. Жаңа білмеймін, бір-бірімізді қылғындырып, талдырып, соның мәз болып күлдік деген сияқты. Ол жерде адам өліп қалу қаупі да бар. Бірақ ол кезде біз ойлаған жоқпыз ғой. Тура сол сияқты, егер біз өсіп келатқан жас буынмен әрқайсымыз айналамызға өміріміздің, мысалға, аптаның бір бөлігін жастармен өткізем, осыларға бағыт бағдар беремін деген түсінік болмаса, онда олар солай білген істейді. Онда олар қателесу, былай тұрсын, өрескел қателіктерге жол береді. Оның қаупі? Оның қаупі, осылай отырамыз талқылап біз. Әке-шешесі қаяққа қарап отыр, анау қаяққа қарап отыр, мынау қаяққа қарап отыр. Елді бұзуы мүмкін, артынан келатқан нәрселер, оның артынан келатқан ұрпақтар одан да үлкен қателіктерді жасауы мүмкін. Жаңа туыстап тұрған қарындастарыңызға не дейсіз? Мысалға мына нәрсені айтқым келеді. Біріншіден отырып сөйлессек жақсы болатын еді. Мүмкін просмотрды 5 миллионға жеткізу үшін істеген шығар. Оны іштегі суть деген нәрсені шығару керек. Бәлкім вообще намаз оқымайтын қыздар шығар. Бізде мәміле жоқ, иә? Енді кез келген адам, кез келген нәрсені, мысалға, қоғамда бір проблема болды, проблема болған бәріміз көрдік, оны дұрыс емес екенін бәріміз көрдік, істеген адамды білдік, оны айыптаумен мәселені тоқтататын болсақ, мәселе шешілмейді ғой. Мәселе кішкене түбіне өңілу керек қой. Бұл осы қылмысқа неге келді? Бұл осы дұрыс емес нәрсені неге ол үлкен риск, сотталатын білді, басқа нәрсені білді, бұған итермелеген нәрсені, түп негізінен бір нәрсені таба алмасақ, оны сыртына қарап, оның астына бірдеме жазу мәселені бітіре алмаймыз ғой. Ең үлкен мәселе, менімше, мен былай ойлаймын, егер ол кішкентай жас, бүлдіршін, орта жастағы, бойжеткен төңірегінде бір 15-16 жастағы қыздар болатын болса,
меніңше олар тиктоктан хайп жинау үшін жасады бұл нәрсені. Білді ол жерде көп просмотр болатын, білді астына түрлі нәрселер жазатын. Олар меніңше тиктоктың алгоритмін оқыды. Қандай да бір видео салсақ астында әрекет көп болса, ол просмотр көбейетінін білді. Олар ол жерден бізді жаңағы өте сондай бір қылмыстық деңгейде жаңағы артымызға бір құқық қорғау органдары түседі деген деңгейде ойламау да мүмкін. Тура сондай ситуацияда бұл нәрселерді жасаған болуы мүмкін. Мына нәрсені білуіміз керек, потому что 15 жастағы бала терроризмнің идеологиясына байланысты бірдеңе жасау дегенге мен сенбеймін. Меніңше бұл парадокс. Басқа мәселе. Енді оның артында бір адам тұр, басқа тұр деген нәрселерді айту үшін ол сөйлесу керек. Оны түбіне шейін зерттеу керек, ішіне кіру керек, қарау керек, қайдан алдың, неге идея, қайда жазудың не екенін білесің ба? Бұл қарапайым сұрақтарменен бір 10-15 минутта қыздың толық, яғни сол жасөспірімдердің көзқарасын толық анықтауға мүмкіншілік бар негізінде. Хош, біз не үшін қыздардан бастадық? Неге осы оқиғаны кейс қылып әкелдік? Өйткені қыз ұлттың айнасы. Отбасының шынары. Бәрі сол анадан басталады. Айтады ғой, бәрі де ана бір өзіңнен басталды деп. Бізде қазір гендерлік саясат деген бар. Оның үстіне осы гендерлік саясатқа қосылып жатқан небір діни мәселелер бар. Үйдегі жаңағы мынау діни теріс діни бағытта жүрген аналардың жағдайы бар. Олардың балаларға беріп жатқан тәрбиесі бар. Тағы бір мәселе осы Атырауда жиі қозғалады біздің. Және соны әлеуметтік желіге суретке түсіріп жібереді. Балалардың ойнау алаңында жаңағы әлі кәмелет жасына толмаған, балиғат жасына толмаған 2-3 жасар баланы, қызды жаңағы тұмшалап киіндіріп қою деген. Бұл мен үшін бір онсыз да дін деген сөзден үркіп отырған елге бір одан сайын бір керағар түсінік қалыптастыратын әрекет сияқты. Бірақ ол менің пікірім. Ал оны киіндіріп жатқан адамның пікірін біз білмейміз. Бізде еркіндік көп қазір қоғамда. Терезені ашсаң таза ауа да кіреді, таза ауамен бірге шыбын-шіркей де кіреді, ол белгілі. Сол сияқты ішкі сүзгі бізде әлі қалыптаса алмай жатқан сияқты, өйткені ақпарат көп бізде. Күндегісін күнде минут сайын келіп жатқан. Мен сұрайын деп отырғаным, отбасындағы аналар. Тек аналар емес, тура осы қазіргі тамыры бүлкілдеп тұрған проблема діни радикализмнің құрсауында жүрген, осыдан шыға алмай жүрген, олар өздері дұрыс санап, бірақ осыны жұртқа бір көлеңкелі қылып жүрген аналар жайында сұрағым келіп отыр. Сіздің негізгі контентіңіз осы соңғы уақытта отбасы хрестоматиясы, жанұя тәрбиесі, әйел, бала деген сияқты тақырыптар екен. Сіз бұны жақсы білесіз, мен түсініп отырмын. Қайқаңдап кеткен әйелдер көп бізде. Қатын деген сөзге ренжитін аналар бар. Оның үстіне ол менің балам, мен не тәрбие берсем өзім білем, баламды жамылдырам ба, басына орамал тағам ба, тұмшалайым ба, ол менің туған балам, мен өзім білем деген сияқты таптаурындар және бар. Біз оларды түбегейлі қоғамнан алып тастай алмаймыз. Ол әркімнің өзінің ой еркіндігі, бірақ ана ұлттың айнасы ретінде қауіпті жағдай ғой бұл. Оның үстіне ол бір балаға болса екен, бір отбасында 2-3 баладан болуы мүмкін. Ол үйдің атмосферасы басқа, қалыптасуы басқа. Мектепте де сондай жағдайлар кездеседі. Жаңа кішкентай бала мен намаз оқимын деп шығып кетіп, кейін сабаққа қатыспай деген сияқты мәселелер бар бізде. Осы аналарды қалай біз көкірек көзін ашамыз аналардың? Біз қазір тағы да талқылаймыз, осылай істеуіміз керек деп, құрғанда бір-екеуін осы әңгімеміз жетсе. Біріншіден жалпы баланың тәрбиесі, әрқайсымыз осы қоғамда өмір сүреміз. Мен де осы қоғамда өмір сүрдім, өстім, өндім, келе жатырмын осылай. Менің алғашқы үйленгендегі және алғашқы балаларымның кезіндегі бала тәрбиесі деген көзқарасым мүлде басқа болды. Былайша айтқанда қазір осы кісілердің жасап жатқан сияқты. Бұл жаңағы басқа түспей баспақшы ма, осындай бір қазақта сөз бар. Бұның проблемаларын, салдарларын қай уақытта біледі екенбіз? Бала ер жеткен кезде біледі екенбіз. Алдың әкеледі, Мынандай мәселе. Менің басымда бір дін туралы түсінігім бар. Мейлі ол терең, мейлі ол таяз. Бәріміздің бір Құдайдан үмітіміз бар. Сол үшін өзімізше дін деген ұлы нәрсе дейміз да, соның ішіндегі
келген контексттерді, Құрандағы аяттарды, хадистерді өзіміздің басымыздың, өзіміздің деңгейіміздің, біліміміздің, парасатымыздың деңгейінің төңірегінде қамтимыз. Сосын содан бір шешім шығарамыз да, осы ең абзалы, осы дұрыс деп, оны өзіміздің баламызға саламыз. Бірақ тура сол менің алғашқы қызым дүниеге келген кездегі ол 5 жасқа толды, ол қазір 16 жасқа толды. Ол 5 жастағы мен қызыма жасаған әрекетім мен 16 жастағы қазір қызыма жасап жатқан әрекетімнің арасында 11 жылда менің жаңағы аятқа байланысты санам 10 рет өзгерді ғой. Проблема осы жерде. Сіз оқыған тоққан адамсыз. Менің өзімде кейде сондай көзқарастарда болдым. Менің өзімде осылай. Мен кейінгі уақыттарда түсіндім. Балиғат деген нәрсенің не екенін. Неге шариғат ол балиғатты қойғанын. Балиғаттың бір жаспен шектелмейтінін. Белгілі бір жаспен балиғат шектелмейді. Жаспен шектелсе, соның хадистің ішінде айтатын еді. Мысалы 40 жыл деген сияқты нәрселер бар. Мысалы 7 күн деген нәрселер. Тура сол сияқты оны 9 жас, 15 жас деп қоятын еді. Ондай жоқ па? Жоқ. Ол жерде балиғат деген сөз ер адамның, қыз баланың ер жетуі дейді. Белгілі бір физиологиялық жетілуіне байланысты ол балиғатқа толады. Физиологиялық жетілуі деген сөз, мысалға біреуде кешірек болуы мүмкін, біреуде ертерек болуы мүмкін. Ыстық жерде бәлкім ертерек, ол жерде адамдар ерте ер жетуі мүмкін, миы ертерек толығуы мүмкін. Суық жерде кішкене кешеуілдеуі мүмкін. Деген сияқты осындай ортада мәселелер бар. Шариғат деген сөз жалпы Алла тағала жер бетіне дінді жібергенде бір адамның фамилиясына қатысты жіберген жоқ. Сол үшін рахматал лил алямин, бүкіл әлемге рахмет болып келген дін біздің конституциямыз сияқты ғана мәселелерді айтады. Ол конституция бүкіл нәрсені қамти алмайды. Әрбір мәселеге байланысты нормативті құқықтық актілер бар бөлек. Бірақ бастауын конституциядан алады. Тура сол сияқты дініміз бір мәселеде жалпылама айтады. Балаларың балиғат жасқа толғаннан кейін етек жеңін жинасын деген сөз. Ол 7 жаста емес, ол 6 жаста емес точно. Ендеше осы уақытқа шейін балиғат жасына толғанға дейін ол баланың ойнауы, секіруі, жүгіруі, бұл нәрселердің бәрі Алланың жаратылысы. Мысалға біз қазір мына кофе бұрын бізде болған жоқ, солай ма? Біз бұрын шай ішетін едік, тары салып ішетін едік, басқа ішетін едік. Бір күні бізге кофе алып келді. Бәріміз жат қарадық. Алғашқы кофе ашқан адамдардың бәрі банкротқа ұшырады. Одан кейін барып жайлап санамызға сіңдірді. Қазір өте бір табысты бизнес көзіне айналды. Кез келген нәрсені әуел таныған кезде бізде негатив болады. Біз оған қарсы тұра бастаймыз. Мысалға, Қытайдан электромашиналар келе бастады. Бәріміз жамандадық әуелде. Жамандап сол қалпымызда қалдық па? Жоқ. Алып жатырмыз. Қазір болашақта осы бүкіл нарықты жаулайды. Олар білді. Олар қазір 1-2 жылдықта кіреміз деген жоқ. Олар айтты, 10 жылдан кейін бүкіл Қазақстан бәріне электромашиналар кіргіземіз деді. Ол алғашқы 2-ші жылында уже біздің бүкіл санамызды алып қойды. Бізге ең қызық болып тұрған экрандары ішіндегі. Біз ондайды көрген жоқпыз. Арқада жасайтын массаждары, біз ондайды көрген жоқпыз. Астынан соғатын салқын желдері. Тура сол сияқты кез келген нәрседе біз әуелі бұлай нәрсені қабылдаймыз. Жаңа туған бала кез келген нәрсені бұлай ұстап үйренеді. Сол үшін бала 2-ге толғанда үйдің бәрін бұзады. Біз айтамыз, 2-дегі балам бұзық. Бұзық емес о 2-дегі бала. 2-дегі балаға бәрі таңсық, кофе жаңа келген сияқты оған. Біз жаңа машина келген кезде таң қалғанымыз сияқты, оған айналада мынау да жаңа. Сол себептен оны ұстап көреді, тістеп көреді, кесіп көреді, бұзып көреді, төгіп көреді. Ол норма. Бұл норма нәрсе. Ол солай болу керек. Ол төгіп көріп әрқайсысынан таным алғаннан кейін барып ол оны тоқтатады. Енді біз былай дейміз, мына бала сөйлемейді дейміз, бала сөйлей бастайды. Шамалдан кейін бала сөйлеген кезде аузың жап дейміз. Мына бала жүрмейді жүр деп аламыз. Бала жүргеннен кейін ол жүреді, жүгіреді, секіреді, жүгірме дейміз. Балаға байланысты бүкіл баланың дамуына қатысты, өсуіне қатысты, болашақта дұрыс адам болуына қатысты нәрселердің бәрін мен оны туардан алдын ойлануым керек екен. Мен қазір осы ойға келдім. Мен ол туралы оқуым керек екен. Мен ол туралы білуім керек екен. Ол бала алғашқы туған кезде қандай өзгерістер болады, одан кейін қандай өзгерістер болады, ол жерде мен өзімді қалай ұстауым керек. Мен секірме деп айтуым керек па, әлде оған секіретін алаң жасап беруім керек па? Мен оған сөйлеме деп айтуым керек па, әлде оған сөйлететін тақырыптар тауып беруім керек па? Мысалға жақында P4C баланың философиялық ойлауын дамыту деген арнайы бір ғылым шықты. Қазір жақсы жастар дамытып жатыр. Кез келген мәселеге байланысты баладан ой сұрасаң,
сен ойламайтындай дәрежеде айтады, басқа стандарттарды айтады бала. Егер біз сол стандартында сол баланың қалпын сақтап қалсақ, ол бала гений болатын еді негізі. Біз не дейміз? Өйтіп айтпа, олай болмайды. Так, мына жерде бүйтпе, мынау осылай болады. Мида шықпа. Кішкентайынан бастап ол баланы менің санамның деңгейі қандай болса, сондайға стандарттап тастайды. Одан кейін ол бала бірдеме айтса әкесін қарсы шығатынын біледі, бірдеме айтса шешесін қарсы шығатынын біледі. Одан кейін ол ешбір ішіндегі міренесін өзі ішімен күресуі мүмкін, бірақ сырттай сөйлемейді. Іштей сөйлейді бала. Тура сол сияқты бала тәрбиесінде қордаланған мәселелер, отбасын құру байланысында қордаланған мәселелер, семьялардың бір-бірімен келісе алмауы, ене мен келін тақырыбы. Осы мәселелердің бәрі біздің қоғамда жасымыз 45-тен кеткеннен кейін түсінеміз. Оған шейін бүкіл беткөріксіз әрекеттердің бәрін жасап аламыз. Абай айтады ғой, қолымды мезгілінен кеш сермедім деген өкінішке орай, мен кейде былай ойлаймын. Мысалға мен Түркияда оқыдым, жатақханада әр түрлі мемлекеттерден келген ұлт өкілдерімен бірге жаттық. Сонда мен былай отырып адамдардан сұраймын, Қазақстанды картадан көрсете аласың ба десем, көрсетемейді. Карта білмейді ол Еуропадан келгендер. Сөйтіп мен таңғаламын, сендер қалай карта білмейсіңдер ма? Сосын ана кішкене мен өзім карта білетін болғаныма мәз болам. Кәдімгі аналардың алдында абыройым көтеріліп, біз күшті оқыған екенбіз ғой деп ойлаймын. Одан кейін енді магистратурада оқимыз, бәріміз сабаққа барамыз ғой. Сабаққа барғанда әрқайсымызға бір-бір кітаптан, кітаптың мазмұны туралы ақпарат береді. Мысалы, бір аптаға бір кітап береді, өзің салаң бойынша сен соның кітапты полный оқып, мазмұнын бүкіл әріптестеріңе таныстыру керексің. Бір салада іргелі 50 кітап болса, сол семестрде группадағы бәрі бірнеше кітаптан алады да, сол 50 кітаптың бәріміз оқып шығуымыз керек қой, қысқашасы білуіміз керек қой. Мазмұндама жасауға келген кезде, яғни мынаны айтқым келіп тұр. Біздің санамызда анализ жасау, синтез жасау, ойды түйу, түйінді жеткізу деген нәрселерді бізде мүлде оқытпайды екен. Біз бұдан нөлміз. Мен ана жерге магистратураға барған кезде маған берген тақырыпты аша алмағаным үшін ұялам. Өйткені мен жүйелеу деген нәрсе жоқ басымда. Европада соны оқытады. Кітаптың глоссарийі, кітаптың тақырыбы, кітапқа жалпылама бір атау беру, тақырыптардың ішіне бөліп тастау, кітаптағы негізгі ой, аналардың жасап келген презентациясын көргенде, кәдімгідей мен ұялып кетемін. Біз қол шошайтатын Европа. Бізге мына жерде мынаны жатта, таблицаны жатта, географияны жатта, картаны жатта деген андай точный бірдемелерді үйретеді, жалпылама нәрселерді үйретпейді. Бір күні бір африкалық баламен бірге отырмын, ол Европада оқыған. Сол былай айтады, маған Қазақстан картасын білудің не керегі бар? Кез келген кезде бүйтіп басып қалсам, Қазақстан картасы алдыма шығып тұрған жоқ па дейді. Оны не жаттап үйрену керек па? Ол қолжетімді кез келген уақытта 1 минутта тауып ала алатын нәрсе ғой. Болып жатқан жағдайға 1 минутта анализ жасай аласыз ба? Маған мына келатқан екпіннен пайдасы қайсы, зияны қайсы, мен қай бұрышта тұрам, қарай аласыз ба? Қазір баж салықтарын көтеріп жатыр. Әлемде ажиотаж болып жатыр. Осы ситуацияда біздің халіміз қалай болады деген нәрсеге халықты былай қойған өзінде. Қолында ақшасы бар бизнесмендер ақшаны қай жерге қарай саламыз, ұстап қаламыз ба, жібереміз ба деген нәрсеге қарсы тұра ала ма? Иммунитет зерттей ала ма аяқ астынан? Әлде біреудің айтқан сөзін тыңдап отыра ма? Деген сияқты мәселелер күнделікті көтерілетін ең маңызды тақырыптар деп ойлаймын. Менде сол нәрсе жоқ. Мен әйел алып жатқан кезде әйелмен қарым-қатынас жасау қалай болу керек екенін білген жоқпын. Бізге вообще үйретілген жоқ. Ол норма сияқты. Мен ойлаған да жоқпын ол туралы. Инстинктпен біз отбасы болдық. Мен алғашқы балам дүниеге келген кезде ол бала қалай болу керек? Ол мен алып жатқан әйелім, екеуміз де студентпіз. Оқуды бітірдік та келдік та үйлендік. Студент білесің ғой, роллтон жеп өстік. Роллтон жеген әйел физиологиялық тұрғыдан қазір бала көтеруге, оның организмі іште баланы дамытып жетілдіруге дайын ба, дайын емес па, чекап ештеңе жасаған, мен оны ешкім айтқан жоқ маған. Сол кезде жанжал, келіспеушілік қандай тақырыпта болатын еді? Сол жетпеу, ақша жетпеу. Жағдай жоқ. Ол кезде 50 мың теңге айлық аламыз. Студент енді бітіріп келген кезіміз, үйлендік, 50 мың теңге айлық аламыз, квартирамыз 50 мың теңге. Тамақ ақша таппайтынбыз ғой. Ол үшін қосымша қазіргі сияқты, қазір деген қолың сілмесең кез келген жерден жұмыс істеуге болады. Ол кезде ондай да мүмкіншілік жоқ. Бір жерге барып рекламаға түсем, Инстаграм жүргізіп бірдеме істеймін, бірдемен ана сата қоямын, кешкісін ондай жоқ қой. Әлеуметтік желі жоқ, Инстаграм жоқ, еш нәрсе жоқ. Интернет дамымаған кез.
Сен бір жерге жұмысқа барасың, таңертең сағат 9-да, кешкісін сағат 6-да, бастық кетпесе сағат 10-ға шейін отыра бересің. Бастыққа қарайсың, бастық шықпады ма шығуға болмайды деген сияқты. Сондай жағдайда өмір сүрдік. Айқайлардың бәрі жетіспеушілік, төлей алмау, тамаққа ақша жоқ, киімге ақша жоқ, айналаға шығуға, баруға мүмкіншіліктер жоқ. Біздің кезімізде әңгіме содан болатын. Қазіргі әңгімелер өзгерді, одан емес қазіргі әңгіме. Осындай кезде діндарлар қалай жол табады? Мына жақта ақша жетпей жатыр. Ана жерде әйеліңіз жанжал шығарып жатыр. Енді әрбір отбасының өзінің бір дәстүр дейміз ба, қалыптасқан бір нәрсесі болады. Стереотиптер. Діндар болғандықтан деген мәселе болмайды ол жерде. Мынандай бір қазақта керемет сөз бар: ораза, намаз тоқтықта дейді. Бірақ олардың, мысалы, өзіңіз ойлап қараңызшы, мысалы, дінді қатты ұстанатын отбасы бар, және діннен бейхабар отбасы бар. Екеуіне сынақ келді дерлік. Екеуінде де ақша жоқ. Бірі Алладан деп ол сынаққа мойынсынады, екіншісі жоқшылық деп депрессияға түсіп, арты ажырасу болуы мүмкін. Мынандай бір нәрсе айтайыншы. Мен отбасы тақырыбына өткені менің бұрынғы контент, менің әлеуметтік желіде оқырмандардың басым көпшілігі менен діни мәселе алып үйреніп қалған адамдар. Менің окружение дейді, айналамның бәрі сондай болды. Аяқ астынан мен отбасы тақырыбына өткенде, отбасы тақырыбына байланысты сұрақтарға келетін адамдардың 90%-ы сол дінге қатысты адамдар. Енді отбасына бір сынақ келгенде бұл Алладан деп отыратын адамдарды көріп отқан жоқпын. Мынада да. Отбасы деген кезде отбасында отбасылық проблемалар бірдей. Қазіргі әйел адамдардың типичный дейміз ғой, күнделікті қатып қалған сұрақтары: күйеуі маған көңіл бөлмейді. Мейлі ол еркек, мейлі ол намаз оқиды, мейлі ол әйел, мейлі ол намаз оқиды, мейлі ол діни дәстүр бар үйінде, жоқ, қарамайды. Сіздің жауабыңыз осы жерде? Екеуінде стандартный мәселе: күйеуі маған көңіл бөлмейді. Күйеуі оған көңіл бөлмейді. Сіздің жауабыңыз? Екіншісі, маған үйленгенге дейін осындай керемет жағдайлар жасады, үйленгеннен кейін мәселем бәрі өзгеріп кетті. Әйелдердің запростары. Орамал бар басында. Мынаның орамал жоқ басында. Мынаның күйеуі намаз оқиды, мынаның күйеуі намаз оқымайды. Маңызды емес ол жерде. Жауап қарапайым. Екі проблемаға жауап қарапайым. Қарапайым. Мынандай бір Европада керемет жазылған бір кітап бар. Әйел адамдарға қатысты жазылған. Әйелдердің осы мәселесінің жауабы ғой: әйел қалпыңды сақтай отырып, еркекше ойла деген кітап бар. Еркекше ойла деген сөз не деген сөз? Ер адамның миы, ойлауы, қалыптасқан әдеттері, жалпы ойлауымызға қарай айналамыздың бәрін қалыптастырамыз. Бізде басқа. Адамның басында екі ми бар ғой. Екі мидың арасында қатынастар бар. Ер адамда бұл қатынастар өте аз. Әйел адамның екі миы бар басында, екі мидың ортасында көпірлер өте көп. Сол үшін әйел адам бір мезетте бірнеше нәрселерді ойлай алады. Ер адамда ондай нәрсе жоқ. Ер адам машина айдап жатқанда әйелін тыңдай алмайды. Әйел машина мініп алады да: бүгін бізде жұмыста керемет мындай болды, андай болды, ана бүйтті. Ол жердегі негізгі мақсаты, жұмыста бір жоба болған, жобада әйелі сәтті болған. Сол сәттілігін күйеуіне айтқысы келіп жатыр ғой. Тікелей мен бүгін мынандай болдым деп айтайын десе, ішінен былай ойлайды. Бұл әйел адамның ойлау жүйесі негізі. Әйел адам ойлайды: мақтаншақ деп айтады қазір мен. Сол үшін не істейді? Ананы былай әдемілеп, айналдырып, күйеуіне береді. Сосын күйеу: мә, сонда бұл жобада сенің орның қандай деген сұрақ қою керек күйеу. Менің орным осындай болды. О, керемет деген нәрсені айту керек. Бір ер адам олай ойлай алмайды ғой. Ер адам машина айдап келе жатыр. Ана әйел бірдеңе айтып жатыр. Анаған бір қарады, анаған екі қарады, тездетіп әңгіме бітсе екен деп жатыр ғой. Тоқетерін айтса екен деген сияқты. Ол айтпай жатыр. Ана айналдырып жүр былай. Сосын машина айдап жатқан әйел, еркек анаған шамалдан кейін былай қарайды. Әйел де түсінеді. Айтып жатқан әңгімесіне ер адамның реакциясы ұнамай жатқан. Одан кейін енді бұған ұнатып жіберейін деп, повороттарды өзгертейін деп, оны тағы да созады. Еркектің басы айналып кетеді. Қысқашасы, үйіне машинамен келген кезде еркектің ойы мынандай: мына қатын аузын жаппайды, миды ашып жібереді деген сияқты. Әйел туралы дұрыс емес ойда түсті. Әйелінің ойы не? Өзінше тәкаппар, өзінен басқа ешкім жақсы көрмейді. Бөлек қатыны бар сияқты. Бір адамның көңіліне қарамайды деген сияқты. Екеуі бір-біріне үндеген жоқ, бұл нәрсені айтқан жоқ, бірақ екеуі бір-біріне деген жаман негативті ойда түсті. И бұл ойды мен қазір бір ғана ситуация айттым сізге. Машинадан үйге, жұмыстан үйге қайтып келгенге шейінгі арадағы ситуацияда біз бір-бірімізге негатив бердік осылай.
Ол қайталана береді және. Ол өмір бақи жалғасады. Қызығы ер адам бұл нәрселерді байқамайды. Ер адам сол жерде бұл мәселе айтылды, онымен қалды. Әйел адамдар бұны жинайды ішіне. Мынандай бір жағдай болады, өткенде бәленшенің үйіне кетіп бара жатқан кезде әншейінде отқанда сен мындай дедің ғой деген. Сенің есінде де жоқ ол үйге барғаның уже. Рас. Сол сияқты екі адам бір-бірін түсіне алмаған кезде, бір-бірін ойлау жүйесін білмеген кезде, бір-бірімен жақсы көреді бірін-бірі. Бір-бірін ұнатып алған, ортасында балалары бар, бір-біріне деген құрметі бар, бірге тұрып жатыр. Бірақ екеуі бірін-бірі түсіне алмағандықтан шаршайды. Мысалға сізге бір мысал беремін. Әйеліңіз мынандай деп айта ма сізге? Осы біз қашан адам сияқты бір кафеге барып, ресторанға барып отырдық, дей ма? Айтады. Сіз не деп жауап бересіз оған? Жұмыс. Біздің санамыз былай жұмыс жасайды да. Біз сұрақты нақты қабамыз, ер адам. Бізге сұрақ қойды, қашан деді. Біз қашанға жауап береміз, болды. Қалған нәрселер қызық емес. Біз осы қашан деген кезде айтамыз. Өткен аптаның бейсенбісінде балалармен бірге шашлыкке бардық осы жерге. Дедік. Шын мәнінде бұл айтылып жатқан сөзді біз солай қабылдап алдық қой. Ол сөздің әйел түсінігіндегі айтылуы былай негізі. Жаным, мен сенімен бірге оңаша қалуды қалап жүрмін. Ішімде көп деген нәрселер жиналып қалды. Кішкене еркелегім келеді, кішкене босағым келеді, ойнағым келеді, күлгім келеді деген нәрсе айтып жатыр. Негізгі ішінде қалап тұрған нәрсе сол, бірақ аузынан былай шығады ол. Осы біз қашан адам сияқты. Ер адам оны олай қабылдай алмайды. Ер адам қашан деген сұраққа конкретно жауап береді. Өткенде четверикте дейді. Әйел оны естігісі келіп тұрған жоқ сенен. Әйелдің тілінде не деп жауап беру керек еді? Осы біз қашан деген кезде шынында біраз уақыт болыпты я біздің оңаша қалмағанымызға. Онда екеумізге оңаша қалатын ыңғайлы әдемі бір жерді сен таңдасаң, мен сол жерге кешкісін бөлек бір романтикамен сол жерде келсем, біраз уақыт өткізсек деген ответ күтеді осы. Осылай жауап беру керек еді негізі ол. Сол кезде өмірде бір үйлесімділік болады. Сен әйелді түсінесің, әйел сені тыңдайды. Гармония болады. Болып жатыр. Сол әйел соны күтіп тұр сенен. Өйткені екі ұлы нәрсе бар. Әйел адам махаббат деген нәрсені қалайды. Әйел адам үнемі бөлек болған бірдеңелерді қалайды. Күнде осылай таңертең отырып кофе іше берсек, әйел адам ұнамайды бұл. Бірде кофе болу керек, бірде жұмыртқа болу керек, бірде овсянка болу керек, бірде алма болу керек, бірде шырын болу керек. Осы нәрселер еще осының айналасында әңгіме де соған жараса болу керек. Кофенің әңгімесін шырын ішіп отқанды айтсаң, әйел ұнамайды. Ол соның атмосферасын жасайды. Ер адамға ондай нәрсе ұнамайды. Сіз отбасында жасап жүрсіз бе осы? Ер адамға стандартный нәрсе ұнайды. Күнде кофе ішеміз. Рамкаде. Күнде новый нәрсе қосылмау керек ол жерге. Жеңгем айтатын шығар, сіз істеп жүрсіз бе? Обязательно. Айтса былай істейміз ғой оны. Айтпайды ғой. Ол айтса, былай айтса, мен күнде таңертең мынаны, сол үшін мен айтам кейде әйеліме. Біздің бүкіл ұрысымыз біздің сөйлесе алмауымыздан, түсінісе алмауымыздан. Сен ана вокруг да около кейбір нәрсені айналдырып жібересің. Жасамашы ондай нәрсе. Менің түсінігім мынандай. Томиян ішкім келіп тұр деп айтшы. Томиян. Ол ащы болсын, осындай. Болды, мен запросты шешем. Нақты мекен-жайын айт. Мекен-жайын айтсаң вообще супер. Өзің тауып маған жіберіп жіберсең, мына жерге барғым келіп тұр деп, ол вообще супер. Ол анандай, мындай бір түсінік бар да, ол мені жақсы көрсе тапсын ішіндегі. Қаяқтан табарым ішіндегі? Сенің ішіндегі секунд сайын өзгереді. Сол үшін қиыншылықтардың бәрі мен әйелім жек көргендіктен, мен әйелімді құрметтемегендіктен емес. Менің әйелім өмір бақи махаббатты қалайды. Мен өмір бақи құрметті қалаймын. Мен әйелімнен құрмет талап етем, әйелім менен махаббат талап етеді. Екеуміздің талап етуіміз де басқа, екеуміздің талғамдарымыз да басқа. Енді осыны отырып столдың басында келіссек болады. Әйелім, давай ашық сөйлесейікші. Мен құрмет деген нәрсені талап етем. Сен мен құрметтеші. Болды. Сен не талап етесің? Мен махаббат, өзгешелік, мынандай. Онда сен сол маған контент план құрып берші. Мен соның рөлін ойнайым. Егер осы жерде арамызда бір гармония, тыныштық болатын болса, мен таңертең ұйқыдан тұрған кезде мен қасымда тұрған адам, андай маған приятно болса. Былай айтыру, мы не живем, а выживаем деген сияқты бір нәрсе. Бұл әйел мен енді 30 жыл бірдеңе қылып тұрып тастау керек. Өйткені арамызда бала бар ғой деген өмір ұнамайды маған. Мен тұрғанда да бір, мен мазамды алмайтын, мен түсінетін. Бірақ ондай ой болған ба бұрын? Я, конечно. Адам түсінісе алмағанда не болады? Қиыншылық болады. Машинаның ішінде қонған күндеріміз болған. Адам ретінде айтып отыр. Келісе алмағандығы соншалықты, тіпті мен әйелімнен гөрі енеммен жақсы келісетінмін.
кейде ұрысып керісіп іс насырға шығып бара жатқанда енеме звондайтын қырылып жатырмыз деп. Енем дүниеден өтіп кетті марқұм, алла разы болсын, өте керемет кісі. Сен үндемей тұра тұр дейді. Мен айтамын, мен уже үндеп жатқан жоқпын, далада жүрмін. Тура сол сияқты жағдайлар болған. И бұл әрбір семьяда болады. Норма. Бірақ проблемалар неде? Бір-біріміздің ойлау жүйемізді түсіне алмағандығымыздан. Мен үйленетін кезде әйел адам зерттеуім керек еді. Біз тек көз алдымыздағы ойлайтынбыз. Біз тек бір-ақ нәрсесіне қараймыз. Ода болу керек. Сұлулығына. Болды. Сосын арамызда кішкентай әңгімелесеміз. Ол кішкентай әңгімелескен кезде әйел адам театр ойнайды. Ешқашан шын бейнесін көрсетпейді. Саған тақсыр деуі мүмкін, отағасы деуі мүмкін, Патшам деуі мүмкін. неше түрлі нәрсе айтуы мүмкін. Бірақ ол жерде сақтап тұрмайды ол нәрсені. Шамалдан кейін бүкіл нәрсе аян-баян болған кезде, сенің кемшіліктерің көрінген кезде, оның кемшіліктері көрінген кезде, от сол кезде басталады. Мен бұнымен тұра аламын ба, тұра алмаймын ба? Оған шейін ол кемшілік те көрінбейді, бәрі әп-әдемі, күнде тап-таза киім, керемет духи, керемет прическа, осылай вечно тұра береді деп ойлайсың ғой. Таңертең ұйқыдан тұрып оянып көрген жоқсың ғой. Ұйқыдан тұрғандағы түрін көрген жоқсың. Бұл әйел деген тақырып таңғы ұрып айтатын тақырып. Бітпейді ол. Біткендей емес. Бірақ сен оқығансың. Жоқ, мен әлгі диагнозын анықтап алайын деген ғой, қай жерден ағаттық жіберіп жатырмыз. Мен тағы бір сұрақ қойғалы отырмын. Бұл міндетті түрде жеңгемді алаңдататын тақырып, уайымдататын тақырып, жалғыз қалғанда депрессияға түсіруі де мүмкін. Үйде тоқал тақырыбы қозғалатын шығар. Қалжыңдап болсын, былай болсын. Біз бұны қалжың сияқты көргенмен де қазір көпшілік отбасылардың ортасына сынақ ағып атқан осы мәселе. Күйеуі жай жаңағыдай ойында ештеңе жоқ, тоқал деп айтып қалуы мүмкін. Ол әйелдің программасына түседі миына, кейін ол өрбіп, әрбір ұрыста сол тақырып айтылуы бек мүмкін. Және айтылып та жатыр. Жеңгеміздің тоқал тақырыбындағы уайымын, толқуын қалай басып жүрсіз? Мынандай бір нәрсе бар. Алла тағала бұл нәрседе мені алдын ала рызықтандырған. Сіз рұқсат сұрамайсыз. Мынандай бір нәрсе. Бұрын бір уақыттары мен бір кісімен кездесем. Ертеректе, үйленгеннің алғашқы жылдары. Сондай бір енді үлкен кісі, басқа ұлт өкілі. Сол кісі маған былай деп айтқан. Сол жерде бірнеше адам жиналып қалдық. Сол жерде жаңағы еркектер жиналса, әйел деген тақырыпта әңгіме айтады дегендей. Сол әңгіме тақырыбы көтерілді. Сол кезде өмірлік бір сабақ берді. Білмеймін, маған неге ол әсер етті. Мен сол нәрсені басыма сабақ ретінде алып қалдым. Былай деді. Егер әйел алу деген нақты жоспарыңыз болса, онда оны ешкімге айтпай алу керек дейді. Егер ондай бір нақты жоспар болмаса, бұл ойнайтын тақырып емес дейді. Өйткені сен әйеліңнің көзінше тоқал деген әңгімені айтсаң, әйел адам оны ойын деп түсіне алмайды. Сенің тоқал алам деген әшейін ойын сөзің балаларыңның жетім, мал мүлкінің бөлінуіне себеп болады. Өйткені әйел адам сол күні түнде ішінің бәрі астан-кестен болады. Сен одан кейін қайтадан қалпына келтіре алмайсың. Ол ойын ретінде түсінбейді ол нәрсені. Мен көз алдыма елестеді, енді мен толық есімде жоқ айтылған нәрселер, бірақ осыдан кейін мен вообще, егер мен алатын болсам, мен тоқал алудың да белгілі бір дәреже шарттары бар. Ең бірінші шарты эрекция деген бір нәрсе болу керек. Ол эрекция бір әйелдің сыртында асып түсу керек. Тоқал алу деген сөз не деген сөз? 2 күн мына үйде, 2 күн мына үйде деген сөз. Еркекті қуат? 2 күн мына үйде деген сөз сенің бір күн қатынасыңа, екінші күн демалуыңа. Қатынасыңа, яғни сен 2 әйел болса күнара. 3 әйел болса, 4 әйел болса, сіз түсіне аласыз ба бұны? Бұл үшін сенде қуат болу керек кәдімгідей. Бұл жерде ақша мәселені шешпейді. Араларында әділ болыңдар деген нәрсе түнді тең бөліңдер деген мәселеге келеді. Мен бір ай мынаның қасында жатып, вақтыға кеттім деп анда-санда ана үйге барып келу, бұл ақыретте Алланың алдында үлкен жаза тартумен бірдей. Қанша жерден некесі болсын мейлі? Жоқ, некесіз болса ол әңгіме басқа. Некелесіп алады да біреу. Мына үйінде өмір сүреді, анеқа анда-санда барады. Ақша беріп жатырмын деп ойлайды. Мәселе ақша, рызық, Алла тағала өлшеп берген, ол әйелге кез келген жолмен келеді ол. Мысалы, рызық мәселесін айтамыз ба? Мысалға, мына жерде бір әйел бар. Күйеуі өліп қалды, 4 баласымен қалды. Бірақ мына 4 баланың рызығы күйеуі өліп қалған кезде тоқтамайды ол. Ол бұрын күйеуінің қолымен келіп тұрады. Қазір күйеуінің қолысыз әртүрлі нәрсемен, айыспымен келе ма,
пособиямен келе ма, біреудің жәрдеммен келе ма, інісі бере ма, ағасы бере ма. Келеді әйтеуір. Мына балаларға өлшенген рызық бұл тоқтамайды. Ол факт. Факт. Қызға айтайын сізге. Менің әйелім жұмыс істейді Ақтөбеде, мен жұмыс істеймін, екеуміз жақтан жұмыс істеп жатырмыз. Қазір Алматыға көшіп келдік. Алматы қиын қала. Алматы бүкіл нәрсе ақша, өте ақша көп талап ететін. Алматыда қауіп бар. Ақтөбедегідей емін-еркін балдар велосипед теуіп көшеге шығып кете алмайды. Бәріне сен қадағалау керек, жүру керек деген сияқты. Сосын әйеліммен келістім, айттым әйеліме, болды сен жұмыс істемей ақ қойшы. Сен отыршы. Бірақ екеуміздің тауып атқан табысымызды Алла тағала менің қолыммен алып келді. Бұрын оны екеуміз табатын едік екі жерден. Қанша жүгірсем де мен бір кусогын соны табатынмын, әйелім бір кусогын табады. Қазір әйелім үйде отыр, сол екі кусок келетін рызықты менің қолыма берді Алла тағала. Іші пысып кетіп жатқан жоқ па әйелің? 6 балам бар менің. Шүкір. Іш пысатын уақыт жоқ. 6 балаңыз бар, бір әйеліңіз бар. Иә. Жақсы. Тағы бір үлкен проблема бар. Біз қыздан бастадық қой. Қыздан бастадық, әйелге өттік, отбасына тоқталдық. Бір өткір тұрған қазір, сұмдық өткір тұрған проблема ол аборт. Бұл абортқа 15 жасар қыздар да ілініп жатыр, 14 жасар қыздар да ілініп жатыр. 14 жасында пышаққа түскен, жатырып пышаққа түскен қыздың ұлт алдындағы болашағы айқын болмасы анық. Трагедия ғой, былайша айтқанда. Кейбір ата-аналар, мен білем, өзім журналист болып жұмыс істедім ғой, талай істе болдым. Сонда былай естігенім, осы істі аборт жасап, бала да тыныш, қыз да тыныш, осылай тындырайық. Бірақ бәрі заң алдында деген. Құдайдан бұрын заң алдында мына тірлікте жауапкершілік бар. Бірінші бала жауапкершілікке тартылады, кейін қыздың өмірі құртылады. 14 жасар, 15 жасар қыз не түсінеді? Депрессия, трагедия өз-өзіне қол жұмсау содан кетеді. Әлбетте, айналып келген кезде отбасындағы тәрбие. Нені көрдік, соны білеміз. Аборт соңғы шешім ба? Мысалы, сізге бір ситуациялық сұрақ қояйын. 15 жасар қыз, ол діни радикалистердің діни көзқарасы кішкене өзгерек адамдардың арасында көбірек болатын мәселе. Ол менің достарымның ішінде де болған. 15 жасар қызы күйеуге тиді, күйеуі өзінен үлкен. Кейін оны жаңа заң алдында жауапқа тартты күйеу баланы. Қыз жесір қалды. Қазір сондай бір қиын жағдайда жүр. Бала өсіп қалды. Бала қазір нағашы ата жесінде. Мен қатты алаңдататыны, жетім бала өсіп келе жатыр. Жетім баланың психологиясы, оның жаңағы отбасында толық махаббатты алмаған баланың психологиясы қиын болады ғой өмірде. Соның салдарымен күресіп отырмыз қазір. Түсіп қалды осындай ситуацияға. Бірінші ата-ана не істеуі тиіс? Жарайды, заңы бар, басқасы бар. Бірақ адамгершілік тұрғысында алып қарайықшы. Және осыған түсіп қалған қыз бала не істеу керек? Біріншіден мына нәрсені айтайық. Меніңше бұл контент жастарға арналса дұрысырақ болады деймін. Ата-ана ешкім жаман болсын деп тәрбиелемейді. Кейде отбасындағы болып жатқан ситуацияларды контрольда ұстай алмай қаламыз. Ерлі зайыптылар өзінің арасындағы мәселені шешеміз деп жүргенде балдары травмировать етіп алады. Бұл енді бір мәселе. Бірақ мен мынаны айтқым келеді. Біріншіден, қадірменді жас қыздар, біліңіздер, бізге көп күлетін, оңды солды секіретін, жаңағы жасына жетпей күшті әдемі анандай бір үлкен адамдардың әңгімесін айтқысы келетін ер адам ретінде айтып отыр. Өте қатты боянатын, кішкентайынан жаңағы ашық-шашық киімге құмар, үлкен адамдардың әңгімесін айтқысы келетін қыздар ұнамайды. Ер адам ретінде ешбір ер адам ұнамайды. Егер осындай қыз болатын болса, оның қасына ер адам бір ғана себеппен жақындауы мүмкін. Өкінішке орай осы нәрсеге тап болып қалып жатқан адамдардың басым көпшілігі сол мейлі ол орамалда болсын. Жаңыр-жаң етіп, ер адамдардың айналасында бүйтіп, таңертең кешке шейін телефонмен әркіммен сөйлесіп отыратын болсаң, сен қақпанға түсесің. Міндетті түрде. Қорқаудың ортасына түсесің. Ол жердегі негізгі мақсат та біреу сені осыны өзіме сүйікті бір жарғылайыншы демейді ондай адам. Маған былай намысын қорғаған,
қол аяғы бүтін, өз-өзін сақтаған, айналасына бүйтіп қарай бермейтін, ыржаңдамайтын әйел керек. Әйел деген кезде менің көз алдыма осындай нәрсе елестейді. Жалғыз мен емес, кез келген еркек. Әр жерде ыржаң етіп жүретін әйелді мен өзіме жарғылғым келмейді қысқашасы. Бірақ әйел адамдар, әсіресе қыз балдар, жастар бұны түсінбейді. Жаңағы мен көбірек күлсем, көбірек жарқын болсам, көбірек адамдармен сөйлессем, ертерек тұрмысқа шығам, бақытты боламын деп ойлайды шығар. Бірақ бұл дұрыс емес нәрсе. Екінші ситуацияға келейік. Егер осындай жағдайда бір адам осындай бір әрекетке түсіп қалған болса, тіпті мына нәрсені айтып кеткім келеді. Кәмелет жасқа толмаған қыздар менен, мейлі ол қазір біздің мемлекет белгіленген кәмелет жас болса да, мейлі ол қыздың балиғат жасқа толғанына көзім жетіп тұрса да, бұндай нәрсемен айналысқан ер адамдар қылмыс жасап жатқандарын білу керек. Өте үлкен қылмыс және. Қылмыс бұл. Бұның жауапкершілігі бар. Сен өз алдыңа осы нәрсені талап етіп тұрсың. Бұл жерде шахуат бар мәселе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйленді. Көп әйел алды. Бірақ егер сен дінмен жүретін болсаң, кішкене пайғамбардың өміріне қарашыш. Мен осы жерде мәселе айтайын сізге. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 25 жасында үйленді. Неше жастағы қызға? 25 жасында үйленді. Хадиша деген анамызға үйленді. Хадиша анамыз ол кезде 40 жаста болды. Жас айырмашылық. 15 жастай жас айырмашылығы бар. 3 рет құрсақ көтерген әйел еді. Бұрын. 2 рет тұрмыс құрған әйел еді. Ол заманда ол стандартный мәселе. Және ол сол қоғамда беделді керемет әйел болды. Бақуатты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам менен Абу Жахилдің, Абу Лахабтың, Абу Суфиянның, яғни бұл Меккенің мүшриктері, пайғамбарымызға өре тұра қарсы шығуының себебі де біз ұсыныс тастағанда Хадиша бізге қабылдамай, Әбдімүтәліптің жетімін таңдап кетті деген іштерінде осындай бір реніштер бар еді. 1 секунд, мүшриктер дегеніміз? Мүшриктер дегеніміз сол кезде пайғамбарға қарсы күрескен меккелік пайғамбарымыз салам туыстары. Түсінікті болсын деген. Енді қараңыз, пайғамбарымыз 50 жасқа шейін осы кісімен тұрды, үйленген жоқ басқа. Бұның сыртында тағы бірдеңе айтайын. Бір күні пайғамбарымыз саламның жұмыс жасап жатқанын көрді. Хадиша анамыз көріп тұр. Денесі, бітімі, жауырыны қақпақтай, бойында күш қуаты керемет. Назаттарды алып қойып, әрекет жасап. Сыртынан қарап тұрды да Хадиша анамыз Муния деген қызметшіні шақырды да айтты: сен бар да Алланың елшісіне айт, егер қаласа екінші әйел алсын деді. Өз үлкен кісі ғой енді, жасы 50 келіп қалды. Ана кісі жасы 40-тарда. Көріп тұр ғой анау, керемет әлі Қуаты тасып тұрған. Одан кейін әлгі қызметші келді да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға айтты: Хадиша анамыз айтып жатыр, егер сіз қаласаңыз, қазақтың тілімен айтады, төсек жаңғырта аласыз. Осыны анамыз рұқсат беріп жатыр сізге. Менің көңіліме қарамасын қысқашасы. Сол кезде пайғамбарымыздың айтқан сөзі бар: Хадишамның үстіне әйел алынбайды дейді. Бұл пайғамбарымыз бұл сөзіне 50 жасқа келгенге дейін тұрды. Бұл пайғамбардың өмірін айтып жатырмын. Менің өмірім болса үлгі алынбауы мүмкін. 50 жасқа шейін Хадиша анамыз дүниеден өтті, пайғамбарымыз салам 50 жаста қалды. 2 жыл ешкімге үйленген жоқ. Одан кейін Осман бин Мағзум деген сахаба бар, соның анасы келіп пайғамбарымызға ескерту жасады: сіздің бұлай жүруіңіз дұрыс емес қой. Сіз Алланың елшісіз. Бойдақтық деген сөз бұл бір кемшілік. Сондықтан үйленіңіз деді. Пайғамбарымыз салам айтты: кімге үйленем деді. Сіз кімді қалайсыз? Жасын ба? Әлде егде тартқанды қалайсыз ба? Проблема жоқ. Пайғамбарымыз айтты: мен білмеймін деді. Кім менімен тұрмыс құруға ниетті? Сіз айтыңыз деді. Сосын Осман бин Мағзумның анасы шықты да Сауда деген анамызға барды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 52 жаста, 2 жыл бойдақ болды. 52-ге келді жасы. 52 жасында Сауда деген анамызға келді, Осман бин Мағзум шешесі, ол кісі 60 жаста. Ол кісіге келді де айтты: Алланың елшісі бойдақ жүр, олай болмайды оған. Сіз соған тұрмысқа шығасыз ба деді. Ол кісі иә дейді. 60 жастағы әйел.
сөйтті да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол кісімен некелесті да Мәдинаға көшіп кетті. Ол екінші некесі. Бұл екінші әйелі пайғамбарымыздың. Одан кейін барып тағы да Айша анамыздың ұсынысы түсті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 53 жаста. Одан кейін барып Зейнап, одан кейін барып 53 жасқа келген адамға 10-11 әйелге үйленудің смыслы неде? Адам кішкене былай ойлану керек. Смыслы неде болды? Біздің әрекеттеріміз, өзіміздің жасымыз 40-та, бірақ 14-те қызды алғымыз келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жасы 52-де. Бұл жерде мақсат Мәдинаға келгенде әйел адамдарға емін еркін дінді тарату үшін бір. Екіншісі, исламның жолында күресуге кетіп баратқан адамдар егер сол жерде шәһид болып қалатын болса, кейбіреулері пайғамбарға әйелдерін аманат еткен. Одан кейін оның бүкіл мойнына тауқыметі артылғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кейбіреуі сыйлыққа келген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам алмаған оны. Кәдімгі Мысырдан Мария аналарымыз ол заманның түсінігі сол. Оны қазіргі заманның түсінігімен қарауға болмайды. Екі қыз пайғамбарымызға сыйлыққа келеді. Біреуін пайғамбарымыз өзіне алады, екіншісін сыйлық ретінде келгеннен кейін. Екеуін бірдей, екеуі де пайғамбарға сыйлыққа келген негізі. Екеуін де алса болатын еді, алмады. Екіншісін басқаға берді. Ол заманның түсінігі бір. Бірақ мен бұл жерде моральды түсіндіргім келіп тұр. Мораль. Мен өзім осы жаста болып, мен мынандай, ол сіздің көп әйел алуыңыздың шариғаттағы бағытына сәйкес келмейді. Көп әйел алғыңыз келсе, онда отырып, балалары бағалмай атқан, қайтадан көп бала туалатын, мүмкіншілігі бар, осындай әйелдерге, кішкентай 14 жастағы қызға барып, көп әйел алу үшін, екінші әйелге, үшінші әйелге жүгіру, меніңше, бұл ешбір моральға сыймайды. Қиянат. Яғни, қиянат деп айта аламыз, айта алмаймыз ба білмеймін, бірақ мынандай нәрсе болды. Хазіреті Омар радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келді де айтты: "Я Расулаллах, Фатиманы беріңізші маған." Хазіреті Омар қайда, Фатима анамыз қайда? Осылай келді де дөп басып, Хазіреті Омар андай кісі болған ғой. Былай көңілге қарамайды, келеді да. Тіке. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ыңғайсыз болып қалды. Айтты: "Фатимамның теңі бар" деді. Сұрақ, жауап бұл. Одан кейін барып Хазіреті Омар ойланды, айтып жатыр: "Я Расулалла, сіз басқаша түсініп қалмаңыз. Мен сізбен туыс болғым келіп кетіп жатыр. Қанымызға аралассын деген мақсатта сұрап тұрмын. Басқа қыздарыңыздың бәрі уже тұрмыста, Фатима ғана қалғаннан кейін сұрап тұрмын. Мен өзім шәһуатыма сүйеніп, жас қызды алғым келіп, айтып тұрған жоқпын бұл нәрсені" деп жатыр. Бұл жерде нені анық түсінеміз? Біріншіден, Хазіреті Омар жас қыз үшін жүгіріп келіп тұрған жоқ. Пайғамбармен туыс, пайғамбардың қанына қаны аралассын деген мақсатта келіп тұр. Бұл ашық айтып тұр өзі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ойынан не түсінеміз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтып жатыр: "Фатимамның теңі бар" дейді. Болды. Бір күні Хазіреті Али радиаллаху анху Меккенің фатхынан кейін Абу Джахилдің қызын алатын болып шығады. Абу Джахилдің қызын алам. Соны естіген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам орнынан тұрады, "Ана адамның баласына айтыңдар" дейді. Атын да айтпайды, көрдіңіз ба? Фатимаға үйленген Хазіреті Али. Абу Джахилдің қызын екінші әйел қылып алғысы келіп жатыр. Күйеу баласы. "Ана адамның баласына айтыңдар, Фатимамен ажырасын да ала берсін Абу Джахилдің қызы" дейді. Бұл жерде әке. Ешбір әке қызымның екінші әйел болғанын қаламаймын. Мейлінше шама болса, қызымның өзін теңін тапқанын қалаймын. Егер тәрбием дұрыс емес болса, белгілі бір себептермен қызымның ақауы болды, қызым уақытында өзінің бағын таба алмаса, ол екінші, үшінші планда қаралатын мәселелер ғой. Ол да менің кінәм. Егер мен дұрыс тәрбиелегенде, етек жеңін жинағанда, ыржың-тыржың қылмағанда, дұрыс болғанда, ол қызға көзді түсетін еді, сөзді түсетін еді, ол бір теңін табатын еді. Қызымның белгілі бір дәрежеде теңін таба алмауында бір ақаулық бар. Я оны мүлде есік жауып тастап ешкімге көрсетпей қойып қойдым. Я болмаса қызда бір ақаулық бар, жүрісі жеңіл, тағы да басқа, сол себептен теңін таба алмауы мүмкін. Одан кейін барып уақыт өтіп кеткеннен кейін оған уже теңі
может ол біреудің екінші әйелі, может ол біреудің үшінші әйелі болуы мүмкін. Сөзіңізді бөлейінші, ақыры қозғалып қалды осы мәселе. Мынау көбінесе осы кейсті, тақырыпты айыптауды қателеспесем тәңіршілдер келтіреді. Пайғамбарларың 9 жасар қызға үйленген, қазіргі тілмен айтқанда ол педофилизм деген сияқты ауыр айыптаулар айтады. Осыған бір қысқаша ақпарат беру өтініш. Біріншіден бұған байланысты көптеген риуаяттар бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Фатима анамызға 16 жаста үйленген. 9 жастан кейін. 9 жас ол айып. Хадистер бар, 9 жасқа байланысты, алып келген риуаяттар бар. Бірақ Айша анамыздың туы, оның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам менен Мәдинада пайғамбардың үйіне көшіп баруының арасында 15 жыл, 16 жыл бар дейді. 9 жыл деген кішкене қате бұл нәрсе. Бұл нәрсені кішкене зерттеп көрсеңіз, көп маған келген нәрселердің астына жазылады. Мен бұны зерттедім. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде некеленген, құда түскен оқиғасы бар. Хазіреті Абу Бәкірдің өзі таңғалады. Неге Зайнап тұрғанда Айшаны сұрап тұр деген. 25 жаста пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бойдақ қызы болады. Сауда анамыз келіп Айша дейді. Артынан барып Хазіреті Омар өзі ашуын басып, түсініп, келіп жақсы дейді. Бұл жерде не дейді жаңағы біздің тілмен айтқанда? Құда түсу ма? Құда түсу бар. Сауда анамызбен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеге, Мәдинаға көшіп кетуі бар. Мәдинаға көшіп кеткеннен кейін 2 жылдан кейін, немесе 1 жыл 8 айдан кейін барып, Айша анамыз Мәдинаға көшеді. Мәдинаға көшкеннен кейін де сразу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйіне бармайды. Әкесінің үйінде болады. Неге олай болады? Өйткені Меккеден Мәдинаға көшіп барған сахабалардың басым көпшілігі Мәдинада су жақпай барлығы ауруға ұшырайды. Тура сол сияқты Айша анамызда басындағы бүкіл шаштары түсіп қалып ауырып жатып қалады. Одан кейін әкесінің үйінде жатып емделеді, біраз уақыт болады. Тіпті мынандай хадис бар. Абу Бәкірдің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи келіп, я Расулалла, аманатты алмайсыз ба? Яғни ана аяқта баяғыда құда түсіп қойған едік қой. Мына қыз өсіп келе жатыр ғой. Аласыз ба, әлде алмасаңыз басқа біреуге тұрмысқа берейік дегендей мәселе ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлбетте алып келіңіз дейді. Сондықтан 9 жаста анандай екен, мынандай екен деген әңгімелер меніңше қисынға сыймайды. Жарайды, түйіндейік. Атырауға келгеніңізге рахмет. Жаңа айттық қой әңгіме барысында, ой түйіп қалайық, ғылым иесінен бір кейстерді өзімізге алып қалайық. Естір құлақ болса естір. Бірақ негізгі тілек, ниет осы айтылған әңгіме осы проблемалармен бетпе-бет келіп жүрген адамдарға жетсе екен деген. Рахмет уақытыңызды бөліп, бізге жақсы әңгіме айтқаныңыз үшін. Алла разы болсын. Сапарыңыз оң болсын. Біз сізбен қоштаспаймыз, амандықта дейміз тек. Келесі кездескенше. Рахмет сізге.